5-ші маусымда өтетін республикалық референдумға тұрғындар белсенді қатысу керек. Сондықтан мәжіліс депутаттары Ақмола облысының Бурабай ауданына қарасты Ұрымқай ауылының тұрғындарымен жүздесті. Халық қалаулылары кездесуде конституцияға енгізілетін өзгерістер жайлы халыққа мағлұмат берді. Президенттің бірқатар өкілеттігі парламентке берілмек. Осылайша заң шығарушы органның рөлі күшейіп, мәртебесі артады. Ауыл тұрғындары алдағы референдумға қатысуға ниетті екендіктерін жеткізді. Ақпараттық түсіндіру жұмыстары да аймақтарда әлі жалғасады. Проведение референдума – это очень важно. Референдум өткізу маңызды. Конституцияға енгізілген өзгерістерді халық қабылдағаны дұрыс. Сондықтан мен референдумға қатысамын. Ауыл тұрғындарының пікірі де осы. Бүгін депутаттар нақты қандай өзгерістер болатынын айтып берді. Енді өз арада талқылаймыз.